Франс Анатоль 1844 жылы дүниеге келген француз сыншысы, романшы және ақын. Парижде кітап сатушының отбасында дүниеге келген. Ол әдебиет саласындағы жұмысын асықпай бастады. Алғашқы әңгімелер жинағы шыққан кезде 35 жаста болды. Өзінің балалық шағына «Книга моего друга» және «Маленький Пьер» өмірбаяндық романдарын арнады. Алғашқы «Золотые поэмы» жинағы мен «Каринская свадьба» поэтикалық драмасы оны болашақ ақын ретінде көрсетті. Франс өз заманның көрнекті жазушы ретінде «Преступление Сильвестра Боннера» романы шыққаннан кейін танымал бола бастады. 1891 жылы Тайс пайда болды. Одан кейін 18-ші ғасырдағы француз қоғамының керемет сатириялық бейнесін берген «Харчевни королевы», «Гусиные лапы» және «Суждение господина Жерома Куниара» пайда болды. Франстың алғашқы «Красной лилии» романында Лоренциядағы махаббат хикаясы сипатталады. Сад Эпикура оның бақыт туралы философиялық пайымдауларын қамтиды. Франс Жанна д'Арк шығармасында ұлттық әулиенің өмірбаяндағы фактілерді аңыздардан ажыратуға тырысты. «Боги жаждут» романы француз революциясына арналған. «Литературная жизнь» туындысының 4 томына ол өзінің ақылды және нәзік сыншы ретінде көрсетті. 1921 жылы оған әдебиет бойынша Нобель сыйлығын берілді.